Ассалаумағалейкум, жігіттер! Алдарыңызда өздеріңізге танымал, ең көп сатылымда LTM B14 200 куб моделінің жаңа дизайнына қысқаша обзор жасаймыз. Бірінші мотордан бастасақ, моторлар штанга, палец тұр және де балансир бар, вибрация бермейтін. 164 FML мотор тұр, мықты 200 кубтың моторы. Және де турбинасы бар, односторонний клапан деп атайды көбісі. Бұлар ішінде воздухты айналдырып отырады да, воздухтан алып переходник қа ыстық ауа жіберіп отырады, уже бензин жылып барады. Және де подсостары да қазір троспен и передний переключатель скорость қа салатыны екеу. Моторы жақсы, андай жароустойчивый, мықты материалдан жасалған. Рамалары усиленный және де задний амортизатор жұмсақ, жақсы, бір пружинамен соқпайды, бүйрек белді. Арты қара цветпен шығып жатыр, бұрынғыдай хром емес, даттан кетпейді, жақсы. Артқы диск 16 титан диск, жалпақ, жақсы. Бес камерка болып келе жатыр қазір, қалың покрышкамен. Көрсе, артында даже бұларда документтер бар, номер тақсаңыз, номерге де свет түсіп тұрады. Задний стоп фара, повороттары әдемі болып шығып жатыр. Усилительдері, дауыстары жай шығады. Алды 18 титановый дискі, мықты. Покрышкасы 18, камерасы 320 18, қалың покрышка, жақсы. Дисковый тормозбен және де сразу ұстайды, тауға шықсаңыз, жақсы. Алды көріп тұрғаныңыздай қалың амортизатор, 32 қалыңдығы, мықты амортизатор. Фаралар линза, алысқа жағады, жақсы, ближний, дальний және де подфарнигі бар, түнде жақсы алысқа жағады. Крылолар көтеріліп шығып жатыр қазір, дөңгелекке тақау емес, брызговик да көтеріліп тұр. Дугалары да жақсы, мыналар желден, суықтан қорғайды қазір, қалташасымен, мықты пластмасстар. Және де щиток приборлары өзгеріп келді қазір. Бак мына жер, бензинді осы жерден көрсетеді, скорості мына жерден, километр, оборот, нейтралканы көрсетеді. Бактары үлкен әрі дизайн өзгеріп келді, жақсы. Сиденьялары жалпақ, жұмсақ болып келді. Бак краниктары кілтпен ашылып жабылады. Және де рульдағы защиталар қазір повторительмен. Қорытындылай келсек, LTM мотоцикліне барлық документі бар, номер алуға қажетті бүкіл подаркасымен, каскасы бар, қымбат каска, мықты, тамақ жауып тұратын, ішінде мехімен, чехол бар, су өткізбейтін сеточный чехол, LTM деген эмблемасымен, мықты. Курткасы да бар, жақсы, жел өткізбейді, капюшонмен мен киіп жүргенде. Шаған насосы бар, ручной, жақсы, любой жерге сияды, жеңіл, мықты. Рюкзагы бар, тамақ не салып алуға, мықты. Ішінде айнасы бар, бірге комплект жүреді. Және де магнитофоны да жақсы, блютуз радио, флешкамен барлығын істей береді, сотка зарядтауға болады. Қазір акция бағада, жақсы бағада тұр, Қарағандыда 530-дан 460-қа түсіп тұр, үлгеріп қалыңыздар. LT Motors, Старый авторынок. Сөздің соңын айтуға ұмытып кеттім, біз сіздерді күтеміз. LT Motors, Қарағанды, үлгеріп қалыңыздар.